Мамлют ауданының Краснознаменское ауылдық округінде қызметтік тұрғын үймен біріктірілген участкелік полиция пункт ашылды. Краснознаменское ауылдық округіне Краснознаменная, Калугина, Беловка секілді үш елді мекен кірет. Мыннан астам тұрғын бар. 2020 жылдың сәуір айынан бастап, аталған ауылдық округке тәжірибелі участкелік инспектор Бақытжан Смайлов қызмет көрсетеді. Қазақстан полициясының 30 жылдығы қарсаңында жергілікті атқарушы органдардың қолдауымен Краснознаменная ауылында участкелік инспектор үшін қызметтік тұрғын үйі бар заманауи кеңсе салынды. Участковый пункт полиции выведено 32 камеры. Участкелік полиция пунктінен 32 камера. Олардың 14-ті қоғамдық орындарда орналастырып, трек пунктіне шығарылды. Ауданда 3 елді мекен бар. Елді мекен тұрғындары көбіне кешкі уақытта көшеде сиырлардың жүруіне байланысты жиі шағымданады. Кейін шаралар қабылдаймыз. Жаңа участкелік пункт Краснознаменная ауылы Конституция көшесі 1А мекенжайы бойынша орналасқан. Үйдің жалпы аумағы 100 шаршы метр. Кеңсе компьютерлік техника, телефон және жиһазбен жабдықталған. Участкелік инспектор азаматтарды демалысыз сағат таңғы 9-дан кешкі 11-ге дейін қабылдайды. Участкелік полиция пункты өткен жылы Уәлиханов ауданында да ашылды. Участковый инспектор полиции, он находится в шаговом. Участкелік полиция инспекторы әрдайым жұмыс орнында болып, халықтың өтініштерін дереу орындауға тырысады. Және бұл пункт кез келген уақытта да ашық. Участкелік полиция пункты ашылған күні Мамлют ауданының бірқатары тұрғындары полиция департаментінің алғыс хаттарымен марапатталды. Сондай-ақ құқықтық тәртіппен қоғамдық қауіпсіздікті нығайту үшін участкелік инспектор Бақытжан Смайловқа жаңа автокөлігінің кілті табысталды. Майгүл Силбек полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.